Ақтауда дарынды жастарды іріктеу басталды. Ұлттық Дельфий комитеті Қазақстандағы ақшы елшілігінде шағын гранттарды іске асыру аясында денсаулығында шектелу мүмкіндікке ие жастарға арналған «Батыр бол» әлеуметтік жарнама мектебі ауқымды әлеуметтік жобасын іске қосады. Жоба мақсаты Қазақстан аймақтарындағы ерекше қабілетті жастарды оқыту арқылы әлеуметтік жарнама өндірушілердің аймақтық желісін дамыту болып табылады. Осылайша медиа жоба әлеуметтік арналар мен цифрлық арналар арқылы ерекше қажеттілікке ие балалар үшін экология, білім беру және демалыс мәселелеріне назар аудартады. Жоба үш кезеңнен тұрады. Әлеуметтік жарнама мектебінің жұмысы кезінде мүгедектігі бар адамдардың проблемаларына қоғамдық назарды аударту үшін медиа мамандар желісі құрылатын болады.